Hello everyone. Кім have got тіркесімен танысып, about of by препозишндарын толық меңгергісі келсе, және 11-ші беттегі тапсырмаларды дұрыс орындағысы келсе, видеоны соңына дейін көрсін. Have got тіркесі бар деген мағынаны білдіру үшін қолданылады. Мысалы, менде компьютер бар. I have got a computer. Немесе ода телевизор бар. He has got a TV. Осы have got тіркесіне қатысты тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. Complete the sentence from the text on page 10, then complete rules 1 to 5. Яғни бірінші тапсырмада біз 10-ші бетте берілген мәтіндерге сәйкес сөйлемдерді аяқтауымыз керек, және астында мына rules деп берілген 1-ден 5-ке дейінгі сөйлемдерді аяқтауымыз керек. Бірінші сөйлем бізге орындалып көрсетілген I've got photos and the posters дейді. Яғни менде суреттер мен плакаттар бар. Келесі. Наталья has got a TV in her room. Натальяның бөлмесінде теледидар бар. Келесі екіншісі. I haven't got a very good camera. Менің жақсы камерам жоқ. Үшінші. He hasn't got a green belt. Оның жасыл белдігі жоқ. Төртінші. We haven't got a pet. Бізде үй жануары жоқ. Және соңғы бесінші. We have got a computer. Бізде компьютер бар. Енді мына rules деп берілген ережені толықтырайық. Біріншісі. We use have got with you, they, I and we. Екіншісі. We use has got with she, it and he. Үшінші ереже. The negative of have is haven't. Төртіншісі. The negative of has is hasn't. Бесінші ереже. The short forms of have and has are apostrophe v and apostrophe s. Мысалы, осы ережені түсіндіріп кетейін. I have деп айтсақ, оны I've деп қысқартсақ болады. Немесе they have, they've, you have, you've, we have, we've деп қысқартсақ болады. Ал егер it has десек, онда it's, he has got десек, he's got, немесе she has got десек, she's got деп қысқартсақ болады. Келесі орындайтынымыз осы 11-ші беттегі екінші тапсырма. Match the questions with the answers, then complete the rules. Сұрақтар мен жауаптарын сәйкестендіру керек, және астында берілген rules деген ережелерді аяқтауымыз керек. Бірінші сұрақ. Has she got a TV? Жауабы A. Yes, she has. Екінші сұрақ. Has he got a green belt? Жауабы C. No, he hasn't. Үшінші сұрақ. Have you got a pet? Жауабы Yes, D. Yes, I have. Төртінші сұрақ. Have your friends got pets? Жауабы B. No, they haven't. Ережені аяқтайтын болсақ, біріншісіне назар аударайық. We make affirmative short answers with yes plus pronoun plus have or has. Екіншісі. We make negative short answers with no plus pronoun plus haven't or hasn't. Үшінші тапсырма. Complete the sentence. Use have got, has got, hasn't got or haven't got. Яғни сөйлемдерді аяқтауымыз керек. Have got, has got немесе haven't got, hasn't got деген сөздерді қоюымыз керек. Берілгеніне қараймыз. Егер X тұрған болса, онда болымсыз сөйлем жасаймыз. Ал егер галочка тұрған болса, онда болымды сөйлем жасаймыз. Мысалына қарайық. Tony a pet. Яғни қасында X тұр. Онда біз болымсыз сөйлем жасаймыз. Tony hasn't got a pet деп жасалынып тұр. Енді біріншісінен бастап орындайтын боламыз. Біріншісі. We two dogs. Галочка тұр. Демек болымды сөйлем жасаймыз. We have got two dogs. Екінші сөйлем. I a poster of Ed Sheeran. X тұр. Демек болымсыз сөйлем жасаймыз. I haven't got a poster of Ed Sheeran. Үшінші сөйлем. My mom two cars. Галочка тұр. Демек болымды сөйлем жасаймыз. My mom has got two cars. Төртінші сөйлем. She a Ferrari. X тұр, демек болымсыз сөйлем жасаймыз. She
hasn't got a Ferrari. Бесінші сөйлем. I a camera. Галочка тұр, демек болымды сөйлем жасаймыз. I have got a camera. Алтыншы сөйлем. My parents a computer. X тұр, демек болымсыз сөйлем жасаймыз. My parents haven't got a computer. Төртінші тапсырма. Write questions, then ask and answer with a partner. Сұрақтарды жазуымыз керек, толықтырып, кейін қасымыздағы сыныптасымызбен сұрақ жауап жасауымыз керек. Мысалына қарайық. Your friend laptop. Яғни сенің досың және ноутбук деген екі сөз берілген. Біз осыдан сөйлем құрап жазуымыз керек. Яғни сұрақ сөйлем, сұраулы сөйлем шығу керек. Мысалы, сенің досыңда ноутбук бар ма деген сияқты. Has your friend got a laptop? Және жауап береміз. Егер бар болса yes he has, жоқ болса no he hasn't. Біріншісінде бізде your teacher a mobile phone деген екі сөз берілген. Сенің мұғалімің және ұялы телефон. Біз сенің мұғаліміңде ұялы телефон бар ма деп сөйлем құрауымыз керек. Has your teacher got a mobile phone? Сенің мұғаліміңде ұялы телефон бар ма? Егер бар болса yes she has, жоқ болса no she hasn't. Екінші сөйлемде your parents video camera деген екі сөз берілген. Сенің ата-анаң және видеокамера. Демек, сенің ата-анаңда видеокамера бар ма деп сұраймыз. Have your parents got video camera? Бар болса yes they have got, жоқ болса no they haven't got. Үшіншісінде you a bicycle. Сен және велосипед деген екі сөз берілген. Демек, сенде велосипед бар ма деп сұраймыз. Have you got a bicycle? Егер я болса yes I have got, жоқ болса no I haven't got. Төртінші сөйлемде your school a football team. Сенің мектебің және футбол құрамасы. Сұраймыз, сенің мектебіңде футбол құрамасы бар ма? Has your school got a football team? Yes, it has got. No, it hasn't got. Бесінші сөйлемде your friend a black belt in taekwondo. Сенің досың және таэквондодан қара белдік, яғни сенің досыңда таэквондодан қара белдік бар ма деп сұрауымыз керек. Has your friend got a black belt in taekwondo? Yes, he has got. No, he hasn't got. Және алтыншы соңғысында you a hobby. Сен және хобби. Демек, сенде хобби бар ма деп сұраймыз. Have you got a hobby? Yes, I've got. No, I haven't got. About of by prepositionдарына қатысты тапсырмаларға келдік. Бесінші тапсырма. Work in pairs. Look at Martha's possessions. Ask and answer about them. Жұп болып жұмыс жасауымыз керек. Мына суреттерде Мартада бар заттар көрсетілген. Біз сұрақ қойып қасымыздағы сыныптасымызға және соған ол кісі жауап беру керек. Мысалына қарайық. Has she got a DVD about animals? Яғни, мына жерде she деп Мартаны айтып тұр. Мартада жануарлар туралы диск, DVD бар ма дейді. Жауап no, she hasn't. Жоқ. Себебі мына суретте біз жануарлар туралы диск көріп тұрған жоқпыз. Біріншісінде бізде a photo of London. Лондонның суреті. Of деген бұл жерде ның, тың деген бізде жалғаудың рөлін атқарады. Сондықтан a photo of London деген Лондонның суреті деген сөз. Мына жерге енді сұрақ қоямыз. Has she got a photo of London? Және жауап береміз. Yes, she has. Себебі мына жерде берілген, суретте берілген картина мен Лондонның суреті деп ойлаймын. Екіншісі, a book about art. Сурет туралы кітап. Has she got a book about art? Yes, she has. Себебі мынау міне көрсетіп тұрған сурет туралы кітап. Ван Гог деп жазылып тұр себебі. Үшіншісі, a book by J.K. Rowling. Роулингның кітабы. Роулинг жазған кітап. Has she got a book by J.K. Rowling? No, she hasn't.
Төртіншісі a DVD about skateboarding. Has she got a DVD about skateboarding? Yes, she has. Себебі мұны сол жақтағы скейтборд тебу туралы DVD дискі. Бесіншісі a CD by Coldplay. Has she got a CD by Coldplay? No, she hasn't. Және соңғы алтыншысы a poster of a football team. Has she got a poster of a football team? No, she hasn't. Алтыншы тапсырма ask people in the class about their possessions. Use about, of, and by, and your own ideas. About, of, by prepositionдарын қолдану арқылы сыныптастарыңызға сұрақ қоюларыңыз керек, оларда не бар екенін білу үшін. Мысалына назар аударайық. Have you got a DVD about martial arts? No, I haven't. What about you? Сенде жекпе-жек күресі туралы DVD бар ма деп сұрапты. No, I haven't деген жоқ, менде жоқ, сенде ше дейді. Бізде осы сияқты сыныптастарымызда не бар, не жоқ екенін анықтауымыз керек. Оның астындағы тапсырма write about your own possessions. Use ideas from exercise 5. Өзіңде не бар, соны айтуымыз керек. Мысалы, менде жануарлар туралы кітап бар. I have got a book about animals. Немесе келесі мысал, менде Алматының суреті бар. I've got a photo of Алматы. Немесе жоқ дегенге мысал, менде компьютер жоқ. I haven't got a computer. Осымен біздің талдауымыз аяқталды. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.